Сәлем, достар! Сіздер Қазына Лайфтың каналындасыздар. Сіздер осы видеоны лайк деген сенімдеміз. Кеттік, бастаймыз. Ал, достар, короче, бізде апамыз, біздің әжем үйіне келген тұғынмын. Ал әжем мені қамап қойып бір бөлмеге, есікті ашып, сыртқы есікті құлыптап қойды, далаға шықпайсың деп. Ал біз оларды тығып қойыпты, біз оларды табуымыз керек. Әже келе жатыр, әжеге көрінбеуіміз керек, ол бізді ұруы мүмкін. Мында кеп, қазір қайтадан тығылып қалдым, чтобы мындай болу үшін. Мен қорқып жатырмын. Ей, ұйықтап қалды ма? Ұйықтап қалыпты, достар. Кеттік ендеше. Неғыпты? А, жоқ, ұйқысынан оянды, бізді ұруға келе жатыр, достар. Достар, сендер че-то менің видеома лайк басып жатқан жоқсыңдар. Видео басталмай тұрып лайкты пытыр пытыр қытыр деп басып тастаңдар және тіркелуді де ұмытпаңдар. Ал кеттік. Ал, апа, ұйықташы, өтініш. Қашан ұйықтайсың өзі? Апа, мен сізді че-то ана дауыс қаяқтан шығып жатыр? Жаңа бір дауыс. Апа бізді көрейін деп қалды. Енді мында тығыламын, апа тұрады қазір. Кілттердің бәрін кілттеп қойдым, достар, уайымдамаңдар. Ой, кілттеп қойыппын деппін ғой. Бәрін тауып қалдым уже. Ең соңғы кілттерді іздейтін кезде сіздерге көрсетемін. Ок, мында. Әже, ұйықташы, өтініш, ұйықташы. Әлі ұйықтамапты. Мен суреттеймін, если что. Айтып қоюым керек. Давай, кілттерді табу керек бізге. Ұйықтап жатқанда кілттерді табуымыз керек. Қайда болуы мүмкін? Мында жоқ, мында жоқ, мында жоқ. Тығылып қалатын болсақ, шкафтардың ішіне тығылуға болады екен, прикиньте. О, бір кілтті таптық. Енді осымен өйстіп бұрамыз керек. Достар, сіздер бұл ойынды кім ойнаған? Менің әжем бірақ ұйықтап жатыр. Ұйықтағанда бәрін табуымыз керек. Қанша процент қалған оянуына? Давай, ендеше, тез тез істеп тауып алайық. Апам қазір оянады. Тез тез кілттерді табуымыз керек, тез, тез, тез. Ей, ақпақшы. А, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ол ояныпты уже. Өтініш, ұйықташы, апа, өтініш, ұйықтаңызшы. Сіз ұйықтады, өтінемін деп тұрғанда ұйықтап қалған ше. Бүйтіп ашуымыз керек. Ана, ана тастап. Ой, бопты. Бұнда жоқ па? Жоқ. Бұнда жоқ. Достар, мен ең соңғы кілтті таптым. Достар, қайдасыңдар? Мен шықтым. Апа ұйықтап жатыр, уайымдамаңдар, мен шығып кетем. Достар, ей, дос жоқ, достар жоқ қой. Қаштым, апа келе жатыр. Қаштық, апа келе жатыр мында. Давай, қашайық, қашайық, қашайық. Апа көріп қой.